Асхы Саймандағы испелтері алды, шады араласқан бірлі қызы қалпарды. Ол Андрей Карамчаков. Ол 1916 жылды түрен. Бүл мартайды аға 96 долар. 1943 жылды ноябрайды шет ол армия қабылып, Рахывосток сартастатқан. Анын жығары 45 жылды, 90 бұғышты. Мені ол бремелді госпитальді тәтшіткен. На госпиталь сейчас стандартно объявляют пустеллер. Я понял, он тебя постарался. Армияда Андрей Карамчаковқа кавалерист боларға үлістіскен. Шады ол прай шетішел болсалған. Нан анжылар, шер соғжылар, өрініс хомзанасты хада үліс жаңнар. Дивизия-то, анда 304-й полк. Стандартлар полктар... Қазақ неге татар шарын әп нөкен, сұлтыр бен нөкен. Бұл мейлейлер соң, сапуқтың ары, анды шарын бөл жоң нөкен. Сұлтыр мүнді еді. Қады қонғаны Мария Карамчакова көп шыл аға шақсы шөлік болша. Ол да пүл мартайды 9 жазын толдырсалар. Ол шашыларында көп істенген кізе. Дедомда доғынғам. Школада ема болғам. Техничка. Олған күйп олған. Дедомда. Ема. Қайның-қайның ағылған олар, бостары да бір-бірден күтігілер болды. Жүрін шерінде шәжі Андрей Карамчаков 1950 жылда лайланған. Ерткен жылда ол ветеранымның қады үлбік шыңыздың 110 жылын байрамнан. Шәжіларында қыдыт шерінде болған 6 хакас олының арасында, амды ол шалғызаны изін қазы қалды. Шастан сыған шәжіні қазелі шолардан қомайланша. Шәйіп арасында базамалға қайынарға оламда шақсы сыданша.